шуламаңдаршы, өлә, түнгі 12 болды ғой сағат. Ей, мыналар не мен тыңдамай кетті, түнгі 12 болды сағат. Жанымызғашы жаман бір ата көшіп келген. Бәрімен ұрсып жүр, полиция шақыруы мүмкін. Ей, шуламаңдар деймін, шынымен айтам. Келді. Тоқтат болды. Шулама. Ой, есікті ұрып атыран, жүріңдер. Ё-майо. Не деп айтам мен мына? Ойбай. Сендер қоясыңдар ма, қоймайсыңдар ма? Түн сағат 1 болды ғой, ұйықтаймыз ба, бүгін ұйықтамаймыз ба? Айып етпеңіз, кешіріңізші. Болды. Бұдан кейін шуламаймыз. Айып етпеңіз. Ескерту. Болды. Өлә. Қоясыңдар ма, или қоймайсыңдар ма? Қайсысы шулап атқан? Өлә, ата айып етпеңізші. Айып етпеңізші. Сіздің үйге кіріп кететін қандай қақың бар? Әй, тоқта. Сен біздің үйге кіріп кететін қандай? Қандай қақың бар? Қандай нең бар? Сен біздің үйге бермеңдер ғой, тақ еткізіп. Шегеға басына батың иә? Күндіз істемейсіңдер ма? Шығыңыз. Ей, шығыңыз, болмайды сіз. Ойбай, өлә. Ей, әпкен допты. Ала, қойыңдар ана допты. Әкел. Ей, ала, допты қойыңдар. Өлә, мұна аталы нағылы екен ғой кәдімгідей. Ап қойыңдар. Түнде шегеға батқан Мұсқара. Айттым сендерге, шуламаңдар дедім. Шулауға болмайды 11-ден кейін сағат дедім. Сағат 12:30 болды, түн болды. Айттым, тыңдамайсыңдар. Не болды ал, доптарың да кетіп қалды ал. Кіріңдер бол, кір. Енді шуламай ұйықтаңдар енді. Ертең доптарын аламыз, кіріңдер бол. Телевизор қойып берейінші, жүріңдерші. Мен ұйықтайыншы сөйтіп, ұйқым кеп барады. Давайте жүріңдер. Жүр. Аяла, жүр, Аяна. Жүр, телевизор қойып берейінші сендерге. Тыныш отырыңдаршы енді. Мақма жаңа атамды көрдіңдер ғой. Давайте ана телевизор көріп отырыңдаршы. Осы жерде отырыңдар. Давайте мен ұйықтайыншы болды. Ұйқым кеп баратыршы. Азанда жұмыс маған. Тыныш отырыңдар. Мақма, жарай ма? Давайте мен кеттім, ұйықтайын болды. Ауыздарың түскот ұштап тастайын ба? Ақыл тыңдамай дегенсіңдер. Мен сендерге полиция шақырып штраф жаздырам енді. Бала вообще тыңдамай деген. Құра! Азында жұмыс істеп мыналар үйге қоса болар үшін. Ұйықтамай еттіңізші. Ұйықтайыншы мен. Осы ұйықтай берейінші аналар. Бір ұйықтайыншы. Азында жұмыс істеп. Әлі шулап отыр. Ана шырт жаңағы шалып кемесе болшы. Әлі болды су шалып жаңадан көшіп келді. Ешқандай көршіміз бүйтіп жалып шашы. Достар, заң бойынша негізі 11-ден кейін шуламау керек. Дұрыс ол кісінікі. Бірақ мен бала шағам білмеймін ше. Ұйқы бесіз толған ба, ұйықтамайды бар ғошы. Ұйықтайын болды. Не болып атыр аршетті? Ужас! Ё-май, ұшы ұйқы бермеді ғой мыналар. Мыналардың ше. Қаяқтан ғана көшіп келді. 100 баласы бар ма? Нем бар? Мияқтада толып жатыр. Қоясыңдар ма? Жоқ бар. Тыңдамайсыңдар ғой, полиция шақырам қазір. Сендер мамаларына штраф салады, содан кейін сендердің шуламағандарын көрейін. Бірең баласын ұрламайды, әйтпесе аямайды немесе өзім балам болғанда аямайды дедім сендерді. Қараштың басқа шықты. Не дуаға тыныштық жоқ, не үйде тыныштық жоқ бұларға. Қазір мен полиция шақырып келіп бір штаңыз батам. Полицияны да ордайды. Қазір 1 миллион теңге штраф салдырып, сосын бәрін болған көреміз. Қазір көреміз. Ана аталарың үйге кіріп кетті ғой. Ей, тоқта. Ей, бейбарыс. Тыңдамай кеттіңдер бүгін. Ана ата жаңадан көшіп келгенде өзі бүгін өнерлерің бәрін көрсетіп кеттіңдер ғой шулап. Ей, тыңдамай кеткеннес. Қазір Ерасыл болды, қоясың ба, қоймайсың ба? Қойыңдар болды. Мыналар бүгін не болды мыналарға? Неғып бүйтіп кетті? Бейбарыс. Аяна, Ерасыл. Сағат 11-ден кейін шулауға болмайды. Негізі сосеттер жалып жасайды қазір. Қойыңдар болды. Алдыңғы сосеттер сияқты емес бұлар. Мына ата көшіп келген. Бұлар заңды қатты біле ма? Бірдеңе полиция ертіп келем деп айтып тұр қазір. Қойыңдар болды. Қазір ертіп келеді ол шынымен. Бейбарыс, Аяна болды, шуламаңдар болды. Ұйықтайтын уақыт болды ғой. Сендер әбетте ұйықтап ағасыңдар ма? Шулай бермесеңдерші болды ғой, қойсаңдаршы.
Өлә, мыналар бүгін не болған мыналарға? Келді ана ата. Я, келді. Айттым сендерге. Қоймадыңдар енді өздеріңмен көрді мен полиция. Өлә, полициясы ертіп кепті ғона. Өлә. Полициясы ертіп кепті ғой. Бұл білікті маман 20 жылдан бері маған қызмет етеді бұл. Өлә, өзім полициясы. Өлә. Кішкентай емес, просто бой өспеген. Саламатсыз ба? Жас 50-де бұл. Мен сізбей атырғым да. Штраф жасшы, тыңдамай. Сағат 11-дан кейін шылауға болмайды. Ата-аналарға штраф салып, сізге $1 миллион. Ужас. Не істеймін бұл? Штраф па бұл? Иә, 1 миллион. Айттым сендерге 11-ден кейін шуламаңдар. Бұрынғы сәзеттер үндемейтін. Қазір ішкете отырған көріп тұрсың ғой. Бля, қойсай, биба, Мен қойсай. тұрсың ба? Қазір 2 миллион штраф жазып Биба, беремін. қойсай. Насап қалай төлейсіңдер көремін дейсің. Жұмыс істейсіңдер, ақы шула береді. Ой, сен жетте ғой. Ляш, айттым 11-ден кейін шуламаңдар дедім. Негізі 11-ден кейін вообще шулауға болмайды ғой. Сендерге бүгін не болды? Бұндай емессіңдер ғой. Мына аталарың енді көшіп келген кезде. Болмайды ғой? Ляш, атам түрінде нең бар еді сенің? Біреудің бетіне де тиісуге болмайды. Болмаса- Тағы штраф салды. Төлейміз енді. Екеу жұмыс табасыңдар ма енді? Қалай төлейміз? Айттым сендерге шуламаңдар. Өлә. Тағы шуласаңдар $2 миллион штраф беремін. Айттым сендерге. Кешірім жоқ па бізге сонда? Біріншісіге кешірім бар ғой? Жоқ па не? Кешірім жоқ. Мен сені төрт жерге. Ақшаны біз таппаймыз, сен табасың. Неге мен табам? Мен шуладым ба? Тыныштық бермеді ғой, мен давлением бар. 70-ке көтердіңдер. Қайта шулап. Ұйқы бермейсіңдер. Қарасай, мынау сенен іскететін, сен бойын аяқта, мынау бойын аяқта. Бұның дұрыс қой, жасы 50-де, мен 80-демін ғой. 30 жас кішкентай ғой мен. Құмаш жеттегі адам. Нағаланышы, енді тағы да шулап, осылай тыңдамай, ескерту сөз ма, қайтадан ескертуге полиция ертіп келіп шақыратын болсам, мына полиция келген үшін ақша алады. Сен баланы қаматамыз. Болмаса маған аяқ тисе бересің, болмаса сені түрмеге қамап қоям. Айттым саған. Болмаса Неғып айта бересің. штрафты $3 миллион айналдырам. Сама? Биба, айттым саған, айта берме дедім. Нема, бір ретке кешірім беріңіздер енді. Ешқандай да кешірім жоқ. Сендерге 4 рет ескерту жазады. Қалай табамыз ана ақшаны? Негіз бұлардікі дұрыс қой, 11-ден кейін шулауға болмайды. Қоймай кеттіңдер ғой сендерде. Тура мына ата бүгін көшіп келген кезде ше. Қазір маған $20 берсеңдер кетем. Қақтан табамыз енді? Набала вообще тыңдамай кет. Набаланы да қамауға әкетейік. Қолын қайрап кет. Ей, полиция апай. Полиция апай, қойыңыз, кешірім беріңіз бірге. Бірнеге кешірім беріңіз, полиция апай. Оля, аналар ерегісіп кеткен емес, полиция апай. Балаңа тәрбиеге бересіз, болмаса штраф саламыз, сосын болмаса қамақ қоямыз. Оляшы, бұзық қой енді, балам бұзық. Не істейміз енді? Тиіспе, Биба, тиіспе, нең бар? Оля, Бибарыс, полицияда нең бар сенің? Оля, Ерасыл, ап кетті Бибаны. Оля, ап кетпеңіз оны, кешірім берсеңізші бір ретке. Әні, бұл баланы өйстіп әкету керек. Бір ретке кешірім берсеңізші, болмайды. Оля, тоқтаңыздар. Оля, болды бұдан кейін 11-ден кейін шуламаймыз. Айып етпеңіздер. Көмектескен үшін сен баланы әкетіп қалады. Айып етпеңіз сен. Төбелесіп өткандай көмектесуге болмайды. Ана ата шілей екенші. Қай жерге көшіп Жауап келдің? сендерге осы. Қай жерге? Полиция тағы да штраф салды, мыналар тыңдап жатқан жоқ. Қай жерге Еще көшіп? сенің басыңа шапкаларыңа тиісіп, киіміне, полицияның киіміне вообще тиісуге болмайды. Болды енді, айып етпеңіздер, кешіріңіздер. 11-ден кейін шуламаймыз енді, айып етпеңіздер. Ертең штрафты төлейміз, иә? Кешіріңіздер деп айтыңдар, давай. 11-ден кейін шуламаймыз деп айтыңдар. Бұл Биба айт. 11-ден шуламаймыз. Бұл айтыңдар, Биба айт. Айт, Биба. Мен шынымен де полиция. Сен бала уәде берді, сен бала дауысы қатты шығады. Биба айтсай бұл. Қалап, деп жатқан. Болды, айып етпеңіздер енді, үлкен кісі екенсіз. Қай этажға көшіп келдіңіз жалпы? Мына сендердің жандарында тұрамын ғой, дуалдың ашыңды. Тақ етіп теуіп жатсыңдар. Ой, жаман. Жаман көшіп кетті. Осы жерге мен үйді алдым, 20 жыл тұрамын енді. 20 жыл ипотека тұрам, одан кейін тұрам, жасым 80-де 100-ге дейін тұрам әлі. Мен атаның қасында тұрамын. Ой. Атаның ашық негізінде осы полиция
полиция көшіп келді. Арнайы әкелдім. Баяғыдан осы мен 50-ге келгенде осы полицияны тапқан, мен 20 жасар уже жас лейтенанттың, қазір уже ұзын өсті. Енді болды, айып етпеңіздер енді. сендерде темірдей тәртіп болады. Болды, айып етпеңіздер енді. Жақсы, сау болыңыздар. Енді айып етпеңіздер. Сен лайк басып коммент жаз.